Баршаңызға сәлем. Көп балалы аналар 2024 жылы қандай жеңілдіктерге ие болады? Көп балалы аналарға мемлекеттік жәрдемақылардан бөлек көптеген жеңілдік қарастырылған. 4 және одан да көп баласы бар отбасылар тұрғын үй кезегіне тұрып, бизнес бастауға қайтарымсыз грант ала алады. Еліміздің демографиялық көрсеткіші жыл санап артып келеді. Соның арқасында 2023 жылы Қазақстан халқының саны 20 миллион адамға жетті. Көп балалы отбасылар демографиялық ахуалымызды көтеруге үлкен үлес қосып отыр. Өз кезегінде ел үкіметі түрлі қолдау шараларын ұсынып отыр. Бұл шаралардың бар екенін бірі білсе, бірі хабарсыз. Сол себепті әрқайсысына бөлек тоқталып көрейік. Көп балалы отбасыларға кімдер жатады? Елімізде 4 және одан да көп кәмелет жасына толмаған баласы бар отбасылар бірден көп балалар санатына жатқызылады. Сондай-ақ күндізгі оқу бөлімінде оқитын студенттері барлар да көп балалар қатарына қосылады. Бұл ретте баласы кәмелет жасына толғаннан 23 жасқа дейін орта, техникалық және кәсіптік, орта білімнен кейінгі жоғары және жоғары оқу орнынан кейінгі білім беру ұйымдарында білім алуы тиіс екенін ескерген жөн. 6 бала туған көп балалы аналарға күміс алқа, ал 7 немесе одан көп бала туған көп балалы аналарға алтын алқа беріледі.